Олжас Сейітов. Бақыт жолы. Бизнес, мансап және қаржылық проблемалары. Пейнхантингтің көмегімен мансаптың, бизнестің айтарлықтай өркендеуіне қол жеткізуге болады. Алайда ескертейін, бір ғана сеанс өтіп, ғажаптың орын алуын күтпеңіз. Мұнда ұзаққа созылатын әрі терең жұмыс жасалуы қажет. Бірақ түп санаңызбен осылай негізгі жұмыстарды жасай отыра, ақша ағымын айтарлықтай жақсарта аласыз. Тұрақты өсімге қол жеткізесіз. Ертеңгі күнге сенімділігіңіз артып, ұйқыңыз да тыныш болады. Пейнхантер бірінші кезекте ақша мәселелерімен байланысты өте маңызды бір жайтты түсінуі керек. Егер сізге қаржысын тез арада әрі үлкен көлемге көбейткісі келетін біреу келсе, онда ол өте бақытсыз жан. Бірақ мұны оның өзіне айтпаңыз. Ол түсінбеуі мүмкін. Бірақ бәрі бір күні өзі ұғады. Шындығында оның өмірлік проблемалары көп. Оларды қалай шешерін білмейді. Жүрегінде үлкен шықыр бар. Соны қалай толтырарын білмейді. Оның болашаққа қатысты үлкен қорқынышы бар. Сондықтан көп ақшаға ие болғысы келеді. Сонда тыныш ұйықтаймын деп ойлайды. Ол өз-өзін өте төмен бағалайды. Сондықтан билікті ақшаға сатып алғысы келеді. Оның жан дүниесінде қанағат сезімі жоқ. Сондықтан да өмірдің бар қызығын ақшаға сатып алғысы келеді. Негізі ол материалдық емес игіліктерге мұқтаж. Сондықтан жоқтың орнын толтырамын деген үмітпен материалдық нәрселерге көптеп ие болғысы келеді. Жоқ, мен бұл жерде ақша жайлы ойламауыңыз керек деп тұрғаным жоқ. Ақша өміріміздің өте маңызды бөлігі. Мен сізге өте өткір сұраныспен әрі баюға деген тым орынсыз қалаумен келген адамдар жайлы айтып тұрмын. Мұндай адамдар өсімнің 3-5 жыл аралығында болуын көрмейді. Өсім 10 жыл ішінде болады деп күтпейді. Олар миллион долларға дәл қазір ие болғысы келеді. Егер эйфорияшыңыз осындай сұраныспен келсе, оның жүзеге асуы үшін миллион болмаса да, ең болмағанда 50 не 100 сеанс қажет болатынын жұмсақтықпен түсіндіріңіз. Бұл оны ақылға келтіреді және сізді түсініспеушілік болудан арылтады. Екіншіден, эйфорияшы, қаржылық, мансаптық және бизнес мәселелері өзінің күш қуаттылығының, тапқырлығының, ашықтығының нәтижесі екенін түсінуі керек. Бұл оның күш салып атқарған еңбегінің жемісі болып табылады. Егер эйфорияшы осы айтылғандарға қарай ешқандай қадам жасамайтын болса, онда ешбір пейнхантинг оған көмектесе алмайды. Үшіншіден, эйфорияшы түпсанамен жұмыс жасағанда ешқандай ғажаптың болмайтынын түсінуі керек. Атанаға деген ренішті, қылмысы үшін кінә сезімін елемей қоя салу мүмкін емес. Сиқырлы түрде табысын арттыру да мүмкін емес. Тіпті мүмкін болған күннің өзінде, бұл бүгінгі өміріндегі басқа салаларының нашарлауының есебінде, немесе ертеңгі күннің потенциалды залалының есебінде болады. Сондықтан эйфорияшы өмірімізде барлығы да өзара байланысты екенін түсінуі керек. Пейнхантинг өмірдің рет-ретімен әрі балансты түрде жақсаруына әкеледі. Пейнхантинг алдымен жан дүниеңізді ретке келтіреді, сосын отбасыңызды, жұмысыңызды реттейді. Төртіншіден, эйфорияшының қаржылық күйі неғұрлым нашар болған сайын, ол түрлі ертегілер мен ғажайыптарға соғұрлым сенгіш болатынына моральдық жағынан дайын болыңыз. Оның қаржылық сауаты жеткіліксіз болғандықтан, алаяқтардың кез келген ұсынысын Құдайдың сыйы деп қабылдайды. Сондықтан эйфорияшыңызға ең болмағанда 5-10 сеанс өтпейінше күмәнді келісімге тұрмауын, ақша салмауын бірден айтыңыз. Көбінесе эйфорияшы бірінші сеанста-ақ жақсы күйге жетіп, барлық жолдар ашылды деп ойлайды.
осы иллюзиясымен келесі күні ғаламтордан 200 доллар сал да, бір аптадан кейін 2000 доллар ал деген қызықтырарлық ұсыныс көреді де, Құдай оған ықыласын түсірді деген үмітпен бірден ақшасын жаратады. Сосын бір айдан соң сізге келіп, пейнхантинг сеансынан кейін өмірлі нашарлап кеткенін, 2000 долларынан айрылғанын айтып шағымданады. Өзінің ақмақ қателігі үшін осылай сізді кінәлайды. Сондықтан, өз сәтсіздіктері үшін, кінәні сіздің мойныңызға артып қоймауы үшін, әуел бастан-ақ эйфорияшыңызға, жағдайға тура көзбен қарауын айтыңыз. Ақша байсалды, мықты, әрі өз-өзіне сенімді адамдарға келетінін түсіндіріңіз. Осы үш қасиетті өз бойында дамытпайынша, оған көктен манна түскенін күтпегені жөн. Қарыз шырмауына түсу. Өтелмеген қарыздарына қатысты проблемасын шешу мәселесімен пейнхантерге жүгінетін адамдардың барлығының психологиялық сипаты бір болады. Олардың барлығы біреуге бірдене дәлелдегісі келеді. Бәрі де өте қайсар, қыныр, әрі атақ құмар келеді. Өзгелер үшін үлкен адамдай көрінеді, бірақ іштей кішкентай бала кезінде қалып қойған. Бәрі де көңіл түбінде бақытсыз, арманы мен қуанышын жоғалтқан, қолдау мен шынайы сүйіспеншілік көрмей, тіршілік ету үшін ғана өмір сүреді. Болашағын ойламай, дәл қазір максимум материалдық игіліктерге ие болғысы келеді, және жүрек түбінде суицидке бейім келеді. Ертен бір ғажап орын алып, проблемалары өздігінен шешіледі дегенге үміттенеді. Олар өз мүддесі үшін емес, өзгелердің мүддесі үшін, оларды батпақтан құтқару үшін өмір сүреді. Үнемі апатия мен абыржу күйінде болады. Ал алған жаңа қарыздары өмірінің мәні болып табылады. Олардың ойынша, егер қарыздары болмаса, өмір сүруге деген талпыныстарынан айрылады. Олар үшін ай сайын қарыздарын жауап отырғандары жақсы тәртіп жасайды. Сол тәртіптен айрылып қалудан қорқады. Бұл аздай, олар қарызды қайтаруға ынталы емес, өйткені дүниеге деген үлкен реніштері бар. Өз жағдайым мәз емес, ақшаны не үшін қайтаруым керек, сіздерге ақшаны таратып отыратындай пайда емеспін деп ойлайды. Мұндай ойлары одан бетер қарыз орнына түсуіне ықпал етеді. Мұның бәрі ақымақтық емес пе? Мүмкін солай да шығар. Бірақ осындай ақымақ тұжырымдарды ұстағандықтан көп қарыз алып, қарыз орнына түскендері ап-анық. Мұндай кейспен жұмыс істеген үстіне жұмыс істеу керек. Бір сеанс емес, үш сеанс емес, бес сеанс емес, одан да көп сеанс қажет болады. Қуанышқа орай, бұл кісілермен маскүнем, не ойын құмарларға қарағанда жұмыс жасау жеңілірек. Өйткені олардың қайсарлығы бар. Қайсар болғандары соншалық, қарыздың зілдей жігін өз-өздеріне артып алған. Мойнында 100 деген мың доллар тұрғанын түсініп өмір сүру үшін үлкен батылдық керегі анық. Сонымен қатар, бұл кісілер өте төзімді келеді. Өйткені өздері бақытсыз бола тұра, өзгелерді сүйреп жүреді. Осы орайда олардың ішкі жылулықтарын қалпына келтіру керек. Бұрын жоғалтып алған алаңсыздық пен қуаныш сезімін әрі балалық бақытты қайтару керек. Қазіргі өшпенділігін жарқын шығармашылыққа өзгертіп, дүние жайлы көзқарасын қайта жазу керек. Егер осылардың бәріне қол жеткізсеңіз, ол қарыз шырмауынан шыға бастайды. Біреу оның қарызын кешіреді. Қарызының қандай да бір бөлігін басқа адам өзіне алуы мүмкін. Эйфорияшының өзі де бір бөлігін тез жауып тастауы мүмкін, ал қарыздың қалған бөлігі уақыт өте біртіндеп азая береді. Қарызға батқан эйфорияшының өмірі ауыр әрі қатыгез сынақ. Әлем ол үшін тірі қалуға күреш жүргізетін алан. Бұның бәрі жайдан жай болып тұрған жоқ. Бұл көріністің артында қорғаушысын жоғалту, жалған мақсаттар қойғызған ата-анасы, жақынына аяушылық, оларға жәрдем берем деп өз-өзіне уәде беруі. Эйфорияшы жасырғысы келетін өтірік,
шынайы түрін көрсетуге ұялу, өз-өзімен жеке қалудан қорқыныш, бақыттан бас тарту, махаббатты, қуанышты өз-өзіне сенімділікті жоғалту. Мұның барлығы оның көзге көрінетін өмірінде көрінбей жасырулы тұр. Мұны шексіз жалғастыруға болады. Түсінуіңіз керек ең басты ереже – бұл эйфорияшылардың күш-қуаты да, ақыл-ойы да, ерік-жігері де бар. Оларға жай ғана сүйіспеншілік жетіспейді. Жай ғана жарқын бейнелер, оптимизм, өз-өзіне сенімділік жетіспейді. Осылардың орнын толтырсаңыз, эйфорияшыны қалыпты өмірге қайтарасыз. Бір нәрсені иеленуге қатысты проблемалар. Кейде сеансқа өте қызықты кәсіпкерлер келеді. Бизнесі бар, айналымдары керемет, ақыл бар, идея бар, күш-қуат бар. Бірақ мұндай адамдарда бір түсініксіз үнемі ақшадан бас тартушылық бар. Қалай ақша жасау керектігін өте жақсы біледі. Бизнесті алға жылжыту үшін қандай әрекет жасау керектігін де өте жақсы біледі. Бірақ өздеріне сол ақшаны таппайды. Мұндай кісілердің өздеріне қарағанда тіпті хатшылары жақсы өмір сүреді. Үлкен компаниясы болса да, өз-өзіне еш нәрсе қаламастан қарапайым өмір сүреді. Неге бұлай болады? Есіңізде болса, 3-те 2-ші тарауда бәрінде бірдей балансқа келтірілмеген жауапкершілік деңгейлері сипатталған болатын. Міне, осы кәсіпкердің бірінші кезеңі жапа шегуде. Яғни ол оны аттап, бірден 2-ші және 3-ші кезеңдерге өтіп кеткен. Мұның себебі, балалық шағында оның тұлғалық болмысын әбден басқан. Ата-анасы оны нақты бір игі ісі үшін ғана жақсы көрген. Жақсы іс атқарасын, сені мақтайды. Кішілерге көмектесесін, сені мақтайды. Сабақты жақсы оқисын, мақтайды. Қатарынан алды болсан, мақтайды. Бірақ осындай тәрбие жүйесінде ең басты нәрсе риясыз сүйіспеншілік жоқ. Баланы осылайша робот тәрізді етеді. Жаны бар тұлға екенін ұмытады. Кішкентайынан оны осылай сарбазға айналдырады. Ол өз мүддесі үшін өмір сүрмеуі керек. Ол жақсы бала болып, қоғам үшін өмір сүруі керек. Өз қалауын қанағаттандырмауы керек. Осылай оның тұлғалық болмысы бұзыла бастайды. Оның әдемі киінуге, жақсылап демалуға, өзіне қымбат заттар сатып алуға қалауы жоқ. Бұның барлығы ол үшін әдепсіздік, өзімшілдік. Ол өз қалауларына жол жауып қойған. Өзгеге көмектесу арқылы өзіне де көмек болады деген ниетпен бизнес жасамайды. Қызметтестік деген оның ойында жоқ. Ол бизнесін тек өзгелерге көмектесу үшін ғана дамытады. Көңіл түбінде ол өзін қоғамның құлы ретінде сезінеді. Түсінесіз бе? Міне, осы себептен де өзгелерге қарағанда жақсы ақша таба алатын талантты, дана, қабілетті адамдардың керісінше табыстары аз екенін байқайсыз. Өйткені олар тапқан табысын өздеріне емес, үлкен жомарттықпен өзгелерге жұмсайды. Бұның көп себептері бар. Бірінші, ата-анасы сүйікті ойыншықтарын әперуден бас тартқан. Екінші, ата-анасы үлкен баланың ролін әрі жауапкершілік артқан. Үшінші, ата-анасы өмірден рахат алғаны үшін дәмді тағам жегені не бір нәрсе алғысы келген үшін ұялттырған. Төртінші, ата-анасы өзімшілсін деп айыптаған. Бесінші, ата-анасы құнды бір затын алып қойып, оны басқа біреуге берген. Осы оқиғалардың барлығы адам психологиясында терең тамыр жаяды. Мұндайдан кейін бала өмір бойына мынадай тоқтамға келеді. Дүниеде еш нәрсе менікі емес. Өмірдегі жалғыз қуаныш жақсы істер үшін мақтау сөз есту. Осыдан робот шығады. Ол көп еңбек етеді, бірақ жүрегінің түбінде өзінің бақытсыз екенін сезеді. Пейнхантинг сеансында осы негативті жайттарды алып тастау арқылы сіз эйфорияшының ең алдымен өзі үшін, сосын барып өзгелер үшін ақша табуға деген қалауын өте жақсы көтересіз. Басқа жолы жоқ. Өзіне бай болуға жол беруді үйренбеген адам өзгелерге баюға көмектесе алмайды.
ал өз-өзіне өмірден рахат алуға рұқсат берсе, ол өзінің мүлікке иелену деңгейінде өте жақсы көтере алады. Осы орайда ол өзімшіл болып кетеді деп қорықпаңыз. Керісінше, бақытты болуымен ол бизнесті одан сайын тиімді жүргізеді, алға басуына септігін тигізетін ақылға қонымды жақсырақ шешімдер қабылдайды. Өзге де қаржылық проблемалар. Шын мәнінде қаржымен байланысты түпсана ұстанымдарының түрлері шексіз көп. Олардың барлығы жайлы осы кітапта сөз қозғау мүмкін емес. Жан азабының жасырын көздерін табудың 5 кезеңі алгоритмін қолданып, мынадай қарапайым сұрақтар қойыңыз. Егер табысыңыз 2 есе өссе, қандай жаман нәрсе болуы мүмкін? Сонда көптеген ұстанымдарды шығарасыз. Олардың әр қайсысын алып тастау арқылы керемет нәтижелерге қол жеткізесіз. Эйфорияшы үшін түрлі табыс көздері ашылады. Жаңа ұсыныстар түседі. Жаңа мүмкіндіктер, жаңа жоба және жаңа клиенттері пайда болады. Бірақ бір маңызды нюанс жайлы ескертейін. Кейде эйфорияшының бойын үлкен азарт билеп алады. Сөйтіп ол табысын арттыру туралы ойға шектен тыс беріліп кетеді. Бірақ ол табыс өміріндегі бақытының кішкентай бөлігі ғана екенін түсінуі керек. Мұны неге айтып тұрмын? Ақша табуға бағытталған шаруаның кез келген түрі капитализмнің кәдімгі заңдарына бағынады. Егер кіріс көбейсе, шығыс та көбейеді. Сәйкесінше, көлемін ұлғайта беру керек болады. Бұл бар уақытты соған арнауды талап етеді. Сапа төмендейді. Ал бұл клиенттің қанағаттанбауына, беделінен айрылуына, қаржының бақылаудан шығып кетуіне, сөйтіп қомақты ақшадан айрылуға келеді. Бақталастық пен көре алмаушылық танытатындар өсіп жатқан табысыңызды байқап, қызметтерін кеңейтуі мүмкін, ал бұдан ақша табуыңыз қиындай түседі. Басқаша айтқанда, көптеген факторларды ескеру қажет. Сондықтан да қаржы мәселелерінің дұрыс шешімі табысты шексіз көбейте беру емес. Бизнестің барлық элементтерімен байланысты негативті ұстанымдармен тыңғылықты жұмыс жасау. Мұны түсінбеген эйфорияшылар да сізге шағыммен келуі мүмкін. Олар сеанстан кейін табыстарының 2-3 есе артқанына қуанып, енді сізге тағы да табысын осылай 2-3 есе арттыруға қажеттілік туындағанда ғана келеміз деп ойлайды. Бірақ өздері ойлағаннан ертерек келеді. Эйфорияшының бұл типі жаңа табысына ұзақ уақытта үйренеді. Оған сапасын жоғалтпай, осындай үлкен табыспен, әр жауапкершілікпен жұмыс істеуді үйрену керек. Осы жерде, мысалы, қосымша құқық беруден қорқу, клиентті жоғалтып алудан қорқу, бақталастықтан, қайта жасап шығарудан және көптеген тағы басқа қорқыныштары, яғни жаңа ұстанымдары шығуы мүмкін. Осыларға дұрыс баға бере білгендер, ертеңгі күнді уайымдамай, табыс деңгейін сенімділікпен әрі байсалды түрде көтере алады. Негізі қаржылық ұстанымдар жайлы ұзақ айтуға болады. Осы орайда сіздерге «Финергетика, ақша магнетизмі жайлы ғылым» атты еңбегімді оқуды ұсынамын. Онда мен қаржымен байланысты ұстанымдардың барлық түрлері және олармен қалай жұмыс істеу керектігі жайлы бүге-шігесіне дейін сөз қозғаймын.